Түскі сағат 11:45 шамасына шыққан өрт лезде тұтанған. Күннің ыстығынан облыстық жүйке жүйелер аурухананың аумағын әпсәтте қара түтін басты. Алдын ала болжам бойынша қызыл жал мекемеге қарасты архив бөлімінен шыққан. Оқиға орнына дабыл бойынша 13 өрт сөндіру техникасы мен жеке құрамның 150-ден астам қызметкерлері келді. Олардың бірінде су таусылып, осы диспансердегі су көзін пайдалануға тура келді. Оқиға орнына келген құтқарушылар тілсіз жаудан 20 адамды оқшаулап, қауіпсіз жерге көшірген. Абырой болғанда оқыс оқиғадан зардап шеккендер жоқ. Төтенше жағдай департаменті мамандардың мәліметі бойынша өрт кезінде мұрағат бөліміндегі құжаттарға зақым келмеген. Оқиға орнында сонымен қатар қауіпсіз орынға 20 адам көшірілген тұғын. Өрт сөндіру жұмыстарына қосымша тағы да Қазақстан облысы төтенше жағдай департаментінің 10 адамы және 3 техникасы жұмылдырылған. Қазіргі таңда осы оқиға орнында зардап шеккендер және қайтыс болған ешқандай тіркелмеген. Сөндіру келген техникалар түскі 1-лер шамасында ғана қайтарылды. Қазір оқыс оқиға болған жерде тексеру жұмыстары жүргізілуде. Әзірге өрттің шығу салдары белгісіз. Лаура Нақызы, Айтөре Төлендік, Константин Гавшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.